әнші Индира Расылхан сахналық образын түбегейлі өзгерткені үшін көптеген жобаларға қатыса алмай қалғанын жайып салды. Дін жолына түсіп, оранып киіне бастаған өнер иесін концерттік бағдарламаларға, телеарналарға да шақыруды қойған. Индира Расылхан өзінің өнер саласынан көрінбей кетуінің себебін орамал тағумен байланыстырады. Әнші хиджаб кигелі мерекелік шараларға шақыртулары азая түскенін растады. Кейбір жобалардан эстрада жұлдызын тіптен қысқартып тастаған кездерде болған. Бұл туралы шоу-бизнес өкілі Опмай бағдарламасында айтты. Сахнада мұндай жағдайлар болып тұрады. Кейбір жобалардан қысқартылған кезімде болды. Мені бұдан кейін телеарналар шақырады деп ойламаймын да. Орамалға келер алдында осындай нәрселер болатынын білгенмін. Соған орай сахнадан кетіп қалуға да, көрермендерден көз жазып қалуға, әндерім тыңдалмай қалады, өнерім қалып қояды деген сияқты қорқыныштың болмауы иманымның толықтағанын да деп білемін. Менде ешқандай өкініш жоқ. Шақырмай жатса да бәрібір. Алла қаласа өзімнің арнамда ашқалы жатырмын. Сол жерде бағдарламаларымды да, әндерімді де тыңдай аласыздар, деді Индира Расылхан.